Мектеп қабырғасындағы балалардың бұзықшылығы бүлдірген әрбір ісіне тек мұғалімдер ғана кінәлі емес. Ата-аналарда жауапкершілік жүгін арқалау тиіс. Осы өзекті мәселе бүгін дискуссиялық алаңда қызу талқыға түсті. Тараз қаласы мен он ауданның ата-аналары мен педагогтары бас қосып, білікті мамандар бала тәрбиесіндегі басты тұлға ол ата-ана екендігін дәлелдеп берді. Жас бала жаңа өркен жайған жасыл ағаш тәрізді. Қашан тамыры тереңдеп, жапырағы жайқалып, саял ағаш болып, үлкейгенше мәпелеп күтіп, үзбей тәрбиелеуді қажет етеді. Тәрбие кездейсоқ дүние емес, ол қоғамның пайда болуына тән қасиет. Жеке тұлғаның санасына, мінез-құлқының дұрыс қалыптасуына әсер ететін құрал. Қазақ халқының жылдар бойы жинақтап, іріктеп алған озық тәжірибесі мен ізгі қасиеттерін жас ұрпақтың бойына сіңіріп, олардың айналамен қарым-қатынасын, өмірге көзқарасын соған сай мінез-құлқын қалыптастыру үлкен бір институт саналады. Балан тәрбиелеу ісі мектептің, оңдағы қоғамдық ұйымдардың ғана міндет емес, сондай-ақ ата-аналардың парызы, яғни әр ұшақ қасында ата-ананың қатысуын талап етеді. Ал бұл бүгінде ұмыт қалғандай, баласы бұзақылық жасап бүлдірген әрбір ісіне қит етсе, ұстаздар ғана кінәлі атанады. Бірлескен жұмыс бір-біріне көмекші болуынсыз, оң нәтиже күтпей-ақ қойыңыз. Міне осы проблемалық сауалдар бүгін егдей тегжелі, екі сағатқа жуық талқыланып, жоғары оқу орындарының профессор ғалымдары ата-аналарды белсенділік танытуға шақырды. Жас отбасылар үшін өте маңызды деп ойлаймын. Өйткені қазіргі заман 21-ші ғасырда қаншама отбасылар өздерін балалар үшін жан берісіп, жан алысып атады ғой. Сондықтан да осы бүгінгі пікір сайыс өте құнды деп ойлаймын. Осындай пікір сайыстар әрбір жас отбасы үшін жиі болып тұрса, әсіресе мынау ата-ана емес, енді болашақтағы өсіп жатқан жастар үшін, солар үшін ұйымдастырылса, болашақ ана, болашақ әке ретінде осындай пікір сайыстар деп ойлаймын.